Астанада тәуелсіздік дәуірі атты республикалық олимпиада қорытындыланды. Бұл бірегей жобада қатысушылар тәуелсіз Қазақстанның тарихынан кім мықтыны анықтап, үздік шыққандары планшетпен ноутбук секілді бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ал бас жүлде солтүстік қазақстандық оқушыға бұйырды. Мен солтүстік Қазақстаннан келдім. Олимпиада жайлы тарих пәні мұғалімнен естідім. Білім сайысына туған бауырмен қатысып, менің айым оңынан туды. Жеңіс тұғырынан көрінгеніме қуаныштымын. Финалда онлайн іріктеуден өтіп, еліміздің әр түкпірінен жиналған 20 ойыншы топ-топқа бөлініп, білімдерін сынады. Бірер мол ойынның бір қызығы әр қатысушы мемлекеттің тізгінін ұстап, көшбасшылық қабілетін көрсетуі тиіс. Сондай-ақ сыни ойлауды дамытып, маңызды жауапкершілігі мол шешімдер қабылдап үйренеді. Осымен екінші рет өткізіліп жатқан олимпиадада тарих әлеміне еніп, елдің қалыптасу кезеңін зерттеуге ниетті жастар қатары көбеюде, дейді ұйымдастырушылар. Осы жылы бізде мың жарым адамдай қатысқан болатын. Мысалы, біздің ойымызда 91 жылда алатын болсақ, оның өзінің карточкасы бар. Сол карточкада 4 түрлі оқиға бар. Ол оқиғаның ішінде 3-ші жалған. Осы ойының екінші версиясын шығардық. Сол екінші версияда бізде соған байланысты ентін сұрақтар бар. Сол ентін сұрақтар арқылы бізде сол Қазақ хандығы сұрақтары келеді. Қазақ хандығы туралы, сақ тайпалар.